Ал міне, жабылып жүріп жасаған жұмысымыз дайын болды. Мына қапшықтағы біреу картошка, біреуіне не салдық, біреуінде сәбіз, біреуінде Алма. Алма, сондай. Мына Машаның үйі ма, медведтің үйі ма? Медведтің ғой. Медведь. Медведь ішінде отыр. Маша, как всегда, Маша шашын тарап бер деп па, келіп тұр, қолында тарағы бар. Жақындап түсіргін. Машаның қолында тарағы бар, ана кімге, медведьке тыныштық бермей келіп тұр ғой. Мына огородта бәрі пісіп тұрған кезі ғой. Мына жерде тыква бар, сосын Сәбіз. Сәбіз, алма. Мынау не? Клубника. Негізі ол алма деп жасаған, бірақ клубника болып кетті ма, сондай болып кетті. Алма жасап қойсыздар ма, не? Жасап қой. Рахман жасап Рахман қойыпты. Жасап қойыпты алманы. Айбай. Мына осындай қолөнер дайын болды. Бұл насихатқа.